достар, бұл Савонна қаласы, Именно туалет. Италия. Жана мен сүргенде ана жерде не Ани ана жерде мына. Есік жоқ, дәретхана. Білмеймін, ер адамдарға ғана істелінген ба. Фонтан жай ғана. Анда қыздар да отыра алмайды. Білмеймін. Интересный бір туалет. Қызық істелген. Астында үйлер не ескі. Савонна дейді қалай екен? Замоктар да бар екен. Күшті замок, да? Қасында. Оңға қарай. Турциядағы замок тұрса, е? Не знаю, күшті замок. Әдемі замоктар. Четвертый съезд деген осы жер. Савонна қаласына. Білмеймін, енді Италия бүкіл қалаларында осындай дәретхана болмайтын шығар деп үміттенемін енді. Тек қана ер адамдарға ғана істелінген. Жоқ, түсірдің бе? Түсірдім, Өз көзімен қарадым ба? Қарадым. Үлкен дәретпен бара алмайсың ана жерге. Есік ашық. Есік жоқ вообще. Есік не то что. Қыз адамдар да бара алмайды ғой? Ну, может, бара алады, біреу держать етеді, то есть прикрывать етеді. Не знаю, ну там видишь, со всех сторон типа этот кусты. Типа. Как будто на улице. Да, как будто жай просто отырғандай, типа с природой. О, Италия. Единение с природой, да. Күшті жерлер. Единение с природой. Мынау сапог деген. Сапог. Это говорит. Вот Савонна шығып барамыз. Это ты похож на сапог, как этот Арарат говорил, да? Арарат. В институте. В универе, говорит, в сериале. А Италия похожа на рай, говорит. Это ты похож на сапог, говорит. А Италия похожа на рай, говорит. Сол енді көріп тұрған жоқпыз әлі особо. Ну, нет, навигатор керемет, конечно. Ғажап. А так, ну вот, интересно тоже. Постройки. Ну, в принципе, если так шыққанда, ну вот такие вот скалы, вот такие, да, горы интересные, да? Қалай, да? Біреу бұзды ма оны или что? Блин, қалай құлап кетпеді, я что-то не пойму, да? Күшті, да? Істелінген. Өзінен өзі ма сондай тау болған. Получается, таулардың на прибрежной зоны қасында мынау қалаларды прям сала берген ғой. Күшті. Ана жерде пробка болып жатыр қазір, да? Сол ақырындап жүріп жатырмыз. Жеткенше уже сағат 19:32. 19:32 PM. Бүгін қандай күн? 25 шілде. 2023 жыл. Получается 25 шілде, да? 25 June 23rd year 21st century. Мотоциклдар. Әрқашан, как всегда, алдымызда Volkswagen ба? Volkswagen. Polo ма или Golf па? Білмеймін. Golf шығар. Біз жаңазын көріп атқан жоқпын. Мен видеомда қарашы, фарасы қалай тұр. Че? Фарасы. Интересно, солай болады? Солай болатын шығар. Это уже вот техниканың. Это получается как экран. Да. И не то, что экран, сен кешеде айфонға бірдемен істеді ғой. И этот, даже обычный свет. Жай шамның света. Менің қарағанда, помнишь? Я говорю, да, тоже. А у меня не было такого. Ну вот, менде солай. Вот. Значит, что-то фиксация, фиксирует или что? То ли я помню. Ну хотя, блин, качество қандай, что-то кеше фотоға түсірдік. Ну, бывает так, да, но в целом
может видео күшті болады шығар, может фото жаман. Мына айфон білмеймін. Бірақ теңіз әне. Теңіз. И еще мынандай растениялар әртүрлі, интересно. Алоэ да бар, алоэ вера. Я үлкен алоэ вера, енді алоэ вераны кесіп алып береді. Кесіп алып, прям жуып, ничего, вот, міненки. Мынандай алоэ. Вот, алоэ. Ана жерде не таудың үстінде үш гүл өсіп тұр дерлік. Ja, көрдің бе? А? Үш тау өсіп. Үш гүл емес, вот это тоже интересно, что-то это растение. Вот, мынандағыдай. Это что-то тропическое какое-то, что-то я не понимаю. Своеобразное. Біз, получается, северный Италияда жүрміз, и северный Италияның өзі, и то вот такой күшті. Получается, осы жерде қыс болмайды шығар, я, тем более теңіздің жағаласында. Южный Италияда вообще түсінбеймін, там, наверное, вообще күшті ғажап, білмеймін. Ана жерде де ең бар, мынау жерлер мынау не, да? Ну, как будто. Тастарды ұстап атқандай сияқты бірдеме, тұрып атқан тұрды ма бірдеме, да, билдинг? Может, это защищает дорогу? Нет, ну, ұстауға мынау тауды, Я соны айтам, ұстауға, я. Мынау тауды ұстауға мынандай сооружение істеп қойған шығарым, білмеймін. Ну, тоже әдем көрінеді. Үстінде даже үйшікті салып алған, үйлерді прям сала беріп. Бізде, не знаю, особо охранение природной территория дейді. Мынау жағалаудың қасында, получается, запрещает это. Тыйым салынады. Тыйым салынады, я. Мінекей парковка бар, бесплатный. Біз уже білеміз, оны припарковаться, бірақ қазір сондай цель преследовать етпейміз. Мақсатымыз басқа. Теңізде бірсыпыра болдық, шомылдық. Жоқ, хотя можно было, да, бүкіл өмірді теңізде сүруге. Бірақ біз Қазақстанда теңіздің қасында емес. Тудық, я? Стептардың ортасында. Степные. Павлодар облысында. Екібастұз. Салам алейкум. Екібастұз, Павлодар, Астана, Север. Антикиллерді айтқандай, гребаный Екібастұз деді. Солтүстік Қазақстанға үлкен сәлем. Үлкен сәлем жолдаймыз. Так что екібастықтар, подписываться етіңдер. Бүкіл Екібасты. Астана, Павлодар, Павлодарлықтар. Караганда, возможно. Біз бөлінбейміз, конечно. Бірақ біз солтүстік қазақтармыз. Сол үшін мен вообще қазақша шаларгадакский. Неге ты так айтасың? Сен солай айтасың. Мен солтүстік Қазақстаннан болсам да ауылдық өңірде өстім. Сол себептен менің қазақшам жақсырақ. Жақсырақ болады, Мен Павлодарда тудым, бірақ бар туысқандарым Баянауыл жақтікі. Баянауылдықтар, сәлем. Ақкөл, Жайылма, сәлем. Ақкөл ауылынан көріп отырған. Ақкөл, ол Екібастұз, село Екібастұзский қасында, ана жерлерде. Өйткені Қазақстанда ақкөлдер өте көп, а Баянауыл біреу. Ақкөлдер өте көп, Астанада ақкөлдер де бар. Так что осында уточнять ету керек. Ақкөл, Екібастұз ауданы, Павлодар облысы. Да. Өйткені Астанада да ақкөл бар. Ақкөлдер көп қой. Даже Ақсу көп бар. Ақсу. Турцияда бар Ақсу, Өйткені Түркияның тілі ол қазақтарға ұқсайды. Ақсу. White water. Белая вода. Сол. Достар, сонымен келесі
Xo'sh bo'lsa o'ylaymanki, ko'rgancha. Yeah. Please like, Subscribe the channel. Assalomu alaykum. Omon bo'linglar, mir va